наурыз айында жасы 13 үштегі қарағалы ауданының тұрғыны мен 16 жастағы ақтөбе қаласының тұрғыны оңтүстік кореяға емделуге аттанады бұл туралы ақтөбе news сайты хабарлап отыр балалардың екеуінде де омыртқасының қисайғаны туралы диагноз анықталған медициналық тексеру емдеу жолақы жатын орны тамақтану сияқты барлық шығындарды кореялық каннам северанс госпиталы мойнына алып отыр балалардың оңтүстік кореяда ақысыз емделуіне ақтөбе облыстық денсаулық сақтау басқармасы марат оспанов атындағы батыс қазақстан мемлекеттік медицина университеті және каннам северанс еранс емханасы арасында қол қойылған меморандум нәтижесінде мүмкін болды бұл кореяның ең таңдаулы медициналық ұйымы университет ауруды ерте анықтап емдеу тұрғысында әлемге танылды өткен жылдың соңында біз оңтүстік кореяға жеті баланың ауру тарихын жіберген болатынбыз олар омыртқасы қатты майысқан екі баланы емдеп береміз деп хабарласты жақын арада сәті түссе тағы да екі баламызды сол жақта емдетуді жоспарлап отырмыз дейді облыстық денсаулық сақтау басқармасының бас педиатры айгүл